Еңбек адамы Марат Тәжібаев алғаш рет Алашбай шаруа қожалығын құрған тұста оның қолында небары 100-ден астам қой мен санаулы ғана сиыры болатын. Осыдан кейін ол мал шаруашылығын дамыту жөнінде алдына мақсат қойып, ұзақ жылдар тынымсыз еңбек етті. Алайда қашанда өз жұмысына ұқыптылықпен қарап, адал еңбек еткен адамның төккен тері зая кетпейтіндігі анық. Ол бүгінде өзіне де, өзгеге де пайда келтіріп жүрген азамат. Біздің әкеміз өзі малшы болды кезінде. Осы малдан өсіп өн 5 ұл, 5 қыз тәрбиеледі. Құдайға шүкір. Халқына сыйлы, еліне қадірлі болып сөйтіп өскен азамат әкеміз. Бәрімізді оқытты, шоқытты, әйтеуір оқып. Осы оқиын біраз сыртта жұмыс істеп келдік өзіміз. Мен Алматыда селқыз институт бар өзіміздің. Соны бітіргем, инженер механик мамандығым. Жұмысты мен Жаңатастан бастадым алғаш рет. Сояқта рудниктен автобазада инженер механик болдым. Одан кейін тағы біраз жерде қызметтер істеп, ең соңғы жұмыс уақыты мысалы облгазда автобазда сол жерде инженер болып жұмыс істеп, содан кейін мына жақта шаруашылықтарды қолға алу керек болды. Мына заманға қарай өзімізде осылай бейімделіп кетіп қалдық. Талас ауданының Бостандық ауылы маңындағы Ақмола деген жерде еңбеккердің мал жайылымдары бар. Қоражайда осында орналасқан. Негізінен бұл жерлер қазақтың ақбас сиырларын өсіруге өте қолайлы келеді дейді шаруа. Біз шаруашылықтың осындағы үйінен сиыр жайылымына қарай жолға шықтық. Жол жөнекей еңбек адамнан бұл жердің табиғаты, ерекшеліктері мен өзге де жағдайын сұрап отырдық. Біз ана сиыр баласы мына жерде көбінесе қамысқа үйірді. Мына жерде бізде қазір 5 метр жерде су шығады. Қамыстағы мына құмның арасынан бәрі түгел қамыс өсіп жатыр. Мына жерде жылы 12 ай шөптің неше түрі өседі. Көктемнің раңынан бастап әр айдың өзінің өсетін шөптер дақылдары бар мына жерде. Тұрмын жылы 12 ай неше түрлі шөптер, неше түрлі жаңағы құнарлы шөптер бар бұл жерде. Бұл жер не үшін Ақмола деп қойылған аты? Осыдан енді ана жаңа жолда келе жатқан кезде ана мүрдені көрдіңдер ғой? Аха. Ақмола. Сол Таластың жағасында ертеде сол мүрде жаса мүрдені белгісіз еді оның аты жөні қазір кімдікі екенін білмейді. Оны неғылған біздің естуімізше ол жаңағы 14-15 ғасырларда соғылған нәрсе ол. Өте старинный мүрде жаңағы түйенің жылқының сүтімен жаңағы балшықты дейді содан соққан дейді. Аңыз енді кім біледі, бірақ сол уақытқа дейін осы көріп тұрсыздар ғой жаңағы бір жері енді сәл мұжылғаны болмаса әйтпесе әлі күнге дейін осы уақытқа дейін сақталып тұрып тұр. Бір сағаттық жолды артқа тастап мал жайылымына да келіп жеттік. Мұнда Алашбай шаруа қожалығының 300 бастан астам қазақ ақбас сиырлары бар. Осыдан 5 жыл бұрын әкелінген сиырлар Талас ауданының жеріне бірден жерсініп кеткен. Ақбас сиырлар осы уақытқа дейін бірнеше мәрте төлдеп үлгерді. Бұл ақбасты біз 2003 жылы шаруа қожалығы ашылды. Содан бері 2004-тен бастап бұл малдарды жаңағы біз енді Северный Қазақстан дейміз ғой, мына Шығыс Қазақстан, Северный Қазақстан, Қостанай сол жақтан әр жерден сол асыл тұқымды сол жерлерден сатып алғанбыз. Зауыттардан неден сол жақтан келген. Содан бері әлі басында 100 бас келді, содан бері өсіріп жайлап жылда мына сабақ бағдарламасы бойынша жылда бұқалар сатамыз. Ішінде таңдап жақсы жаңағы халықтар алып жатыр. Қазір 210 бас таза ақбас сиыр болды. Жылдан жылға сол еркек бұқалардың бәрін сол халыққа сатумен айналысамыз. Ұрғашыларын да сатылады. Племенное хозяйство болғанымен сондай племен малдар сатып жатырмыз. Қоңын түсірмейді несін. Бұл ет бағыттағы сиыр болғандықтан әр уақытта өзінің несін жоғалтпайды. Көбінесе бейім біздің жерге де жаңағы былай айтады ғой, кім біледі бізде бұны 40+40 градус, -40 градусқа төзімді мал болады да. Ет бағыттағы мал етті жақсы береді, өте төзімді. Біздің осы жерлерге де шыдамды. Өздеріңіз білесіздер, бірінші алғаш жаңағы Талдыбұлақ бастап алып келді, артынан бізде сол бір бірімізді олардікі де осы Мойынқұмның ішінде осы төңіректе өсіп жатыр. Біздің біраз километр болады енді ол жаңағы меркенің құмдарында.
Қазақтың ақбас сиырлары негізінен ет үшін өсіріледі. Ол 18 айлық тана кезінің өзінде 250-300 келіге дейін ет береді. Сондықтан да қазір көптеген шаруашылықтар осыған көшіп отыр. Құмда мал ұстау үшін бірнеше қашарлар соғылған. Мұнда Бостандық ауылының бірнеше адамы мал бағу жұмыстарымен айналысады. Олар тек өздері ғана емес, отбасымен осында тұрады. Енді мал баққанда әр малдың өзінің қиыншылығы бар. Сиыр мал бөлек, қой мал бөлек. Мен жерін жақсы. Жері құнарлы, шөбі жақсы. Құдайға шүкір, әйтеуір шөбі мал бағып жүрген. Айлығымыз жақсы. Шаруашылық жетекшісі Тәжібаев Марат көмектесіп тұрады. Ашамыз оқып отыр осы кісінің қолында. Мал 20 жылдан аса мал бақтым. Құдайға шүкір. Жаманатын шыққан емес. Малшыларға да барлық жағдай жасалып отыр. Олар құмның ортасында тұрса да шағын күн электр панельдері арқылы үйлеріне электр жарығы қосылып берілді. Сонымен қатар олардың балаларын қалада шаруашылық жетекшісі өзі оқытады. Еңбек адамы тек сиыр ғана емес, соңғы жылдары қой шаруашылығымен де айналысуды қолға алды. Қой мал өнімді көп береді әрі тез көбейеді дейді ол. Енді жұмысымыз жақсы. 3-4 жылдан бері осы кісілердің шаруа жолында жұмыс істейміз. Бала шағамыз нәсібін үшін тауып жеп отырмыз ғой. Жалпы әйтеуір сол малдың санын көбейтіп кішкене осы өз үлесімізді қосып отырмыз осы кісілерге қолымыздан келгенше. Айлық жалақыларыңызды алып айлық жалақымызды уақытылы алып тұрамыз. Аха, бәрі жақсы, жағдайымыз жақсы. Жақсы жарамды атымыз бар. Енді қанша дегенмен енді қиындығы деді болады ғой, бәріне шыдап төземіз ғой. Енді әйтеуір бәрі шаруашылық болғаннан кейін енді малда жүрген адамдармыз малдың жағдайын ойлаймыз әйтеуір. Азаңда сағат күн шығады, күнмен бірге кетеміз осы жайылымның енді қаншалықты ұзда сол қаншалық жердің шөбі құнарлы жерлерді апарып жайып жайып сол енді түскі суатын әкеліп түсіреміз. Шаруашылықтың негізгі жұмысы ет өткізу болғандықтан қазіргі уақытта қалаға жақын жерден мал бордақылау кешендерін салу жұмыстарын қолға алды. Өйткені алыстағы құмнан мал сойып немесе оны тірідей тасымалдау қымбатқа түседі. Сондықтан да қала маңынан қолайлы жер таңдалып, қазір мал бордақылау кешені мен мал сою алаңының соғу жұмыстары қолға алынып отыр. Тәжібай Алашбайұлы шаруа қожалығы Алла қаласа осы жерде 200 бас мал бордақылау алаңы соғылып жатыр. Енді Алла қаласа оны үлкейтетін де шығармыз. Мынау жер қазір қазірдан осы уақытта қазір 100 басқа дайын болып тұр деп есептей берсек болады. Алла қаласа биыл осы планда осы қоссақ па деп отырмыз. Осының қасына енді біз алдын ала жаңағы неге мал сою алаңы сонан кейін алғашқы жаңағы берушіні ауырап отыр дейді ма, мен соны Құдай қаласа іске қосамыз деп отырмыз. Осы мына жерге келуіміздің өзі негізінде мына электр жүйесі тұр. Осы жерден оның бәрін рұқсат алып Алла қаласа осы жерде жұмыс бастасақ па деп отырмыз. Мына жерден жаңағы 92 метрден су шығарды. Балалар жұмыс істеп жатыр. Алла қаласа осы суды ауыз су пайдаланбыз деп отырмыз. Бұл үкімет бағдарламасы бойынша жаңағы бұның 80% үкімет жаңағы субсидируется, қалғанын біз үстінен өзіміз ақшасын төлеп осы жерде қаздырып жатырмыз. Мұнда электр жарығы мәселесі толығымен шешілген. Шаруашылықтың ендігі жұмысы таза ауыз су болатын. Қазір ол жұмыстарда мемлекет көмегінің арқасында өз шешімін оңтайлы тауып отыр дейді шаруа. Инфрақұрылымды дамыту бағдарламасы шеңберінде жаңа мал бордақылау кешенінің маңынан құдық қазылып жатыр. Қазір жұмыс аяқталуға жақын. Енді бізді мына жақта осы жақтың тұрғындары Тараз облысын тұрғызғанда тұрғындары Жембет деген ауылға алып кеп, шақырып алып кеп өздеріне мына қожалыққа скважин қаздырып жатыр. Сол скважинды біз бастадық, сол скважинды бастап құрғылап болдық. Енді фильтровой колонна түсіріп жатырмыз. Тереңдігі 92 метр. Енді бұйыртса соны ертең бітсек, ертең компрессормен өз ананың определенный немесі бар. Соны суды қажеттейміз, суды тұнағанша қажеттейміз да, сөрінгөйін насос түсіреміз, үлкен насос, клубинный насос, сол насос түсіреміз де, сөрінгөйін мына қожалыққа, малға, шаруашылыққа содан кейін су шығарып береміз. Секундына 15 литр су шығу керек. Жалпы Талас ауданы бойынша сиыр алуға арналған сыбаға бағдарламасы өткен жылы артығымен орындалған. Биыл да көрсеткіш жаман емес. Ал құлан және алтын асық бағдарламасы бойынша жүйелі жұмыстар жүргізілуде дейді сала мамандары. Облыстың берген тапсырмасы 1748 бас ірі қара алуымыз керек еді. Бүгінгі күнге біз бұл тапсырманы
105% орындап отырдык. Бийлиги жылы 3 шаруа кожолук 150 сыйр мүйүздө сатып алды. Алтын асык бағдарламасы боюнча жана кулан бағдарламалары боюнча бүгүнкү күндө азыр 50% орындалып отур. Жыл аягында деген толук орундайтын мүмкүндүктөрүбүз бар. Дегенмен азыр бүгүнкү күндө аграр несие корпорациясы ауыл чоорашуу товар өндүрүүчүлөрүн каржы менен камтамасыз эте алмай отур. Азыркы кезде алардын каржысы таусулуп, азыр каржы болмой отур. Онун үстүнө азыр мынау өткөн жылда мына осы бағдарламалар боюнча жаңа үстеме пайыздарын мемлекет субсидиялап келсе, биылғы жылы бұл субсидия тоқтап қалды да, қазір 15%пен жаңағы бағдарламалар несі беріліп жатыр. Мінекей осы биылғы жылы осы бағдарламалардан бөлек іскер дейтін ауыл шаруашылығы бағдарлама ашылды. Бұл іскер бағдарламасы бойынша мемлекет 6%пен несі беріп жатыр. Қазіргі біздің шаруалардың көбісі осы іскер бағдарламасы бойынша несі алып жатыр. Бұдан бөлек біз жаңағы жайылымдық суландыру бағдарламасы бойынша біз биылғы жылы 7 құдық қазуымыз керек еді. Шаруалар биылғы жылы 13 құдық қазды қазірдің өзінде. Әлі де қазып жатыр. Бұл жақсы жайылым суландыруға үлкен септігін тигізіп жатыр қазір. Бағдарламалар бойынша жақсы жұмыстар жасалып жатыр. Марат Тәжібай бүгінде ет бағытындағы жылқы малын да ұстайды. Ол қазақтың жабы жылқылары. Алайда жылқы малын бағу оңай емес. Бірақ осыған қарамастан шаруашылықта қазір жылқының саны артып келеді. Келер жылы жоспар көп дейді шаруа. Яғни алдағы уақытта үкімет көмегінің арқасында құлан бағдарламасына қатысу арқылы тағы да жылқы алмақ. Әрине қолдау көп. Жылда бізге мына субсидия дейді ғой, аналық басқа селекционный жаңағы 10 мыңнан беріледі, алған төлімізге 20 мыңнан беріледі. Оның өзі де әжептәуір көмек. Білмеймін, мына селекционный жоқ, көмек бермесе, үкімет жағынан тарапынан қолдау бермесе, біз өте бұны сақтауымыз да жаңағы өте қиынға айналайын деп тұрды. Әйтпесе сол жағынан осы малдардың өсіп жатқандықтан, сол үкімет жағынан сол көмек болып жатқанның арқасында ол малдар өсіп өніп жатқан соң деп есептеймін. Енді мына кооператив деп біз қазір бір 20 адамнан кем болмау керек деп ауылда біраз өзіміздің туған жеріміз мына Бостандықтан біраз жігіттердің басын біріктіріп алла қаласа құрдық, ашылып та қойды. Енді сол бағытта біз біраз жұмыс істесек пе деп жатырмыз. Менде мына жақта бір 200 бас қаткөрім мал бордақылау алаңын соғып жатқанмын. Соның қасынан енді мал сою алаңын соқсам, алла қаласа оған да заявка беріп жатырмыз. Құда қаласа осы биылдан қалдырмай, соның бәрін іске қоссақ па деп ойлап отырмыз. Міне бұл адал еңбектің көзін тауып, бүгінде ел мерейіне бөленіп отырған жанның өнегелі өмірі болатын.